Стратегия саяси әлеуметтік зерттеулер орталығының жетекшісі ұлттық кеңестің мүшесі Гүлмира Илеева экс-денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановты жазалауды талап етуде. Илеуваның пікірінше, Тоқаев бастамасымен құрылған ұлттық кеңес әуелгі мақсатынан ауытқыған жоқ. Бұл кеңесте қоғамда күйіп тұрған тақырыпқа қатысты ойымды ашық айта аламын. Әлеуметтік сауалнама жүргізбей-ақ көзге қораш көрінетін кез келген мәселені ұлттық кеңестің қатшылығына жолдай аламыз. Біздің ұсыныс пікірімізді Тоқаевқа тікелей жеткізіп отыр. Мәселенің біразы шешілуде, дейді Илеуова. Оның айтуынша, Тоқаев шешім қабылдауға келгенде қабілетсіз, жабық билікті жақсы көретін басшылардың қатарынан емес. Оның басқару стилі өзгеше. Өткенде көрдіңіздер, цифрлы даму министрін алып тастады да орнына ешкімді тағайындамады. Осылайша министрлерді әр-сәрі күйге түсіріп қойды. Тоқаев бар шаруаны министрлерге сыра салмай тікелей өз араласуда. Бір ғана дәрі-дәрмек мәселесін алып қараңыздар. Бұл проблема да президенттің деңгейінде шешілуде, бірақ мәселе де осыдан туындайды. Өзге шенеуліктер сөз сапырғанға ғана шебер, алыске келгенде ора шолақ, орта жолда тастап кетеді, аяқсыз қалдырады, ақыры отставкаға кетеді. Мұндай министрлер оңай құтылдым деп ойламасын. Мәселен, экс-денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов ұшты күйлі жоғалды. Мен оның жазаға тартылуын талап етемін. Ертең елден кетіп, көзден бұлбұл ұшпасын, дейді ұлттық кеңес мүшесі. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.